Сәлемет сіздерме, балалар көне күндерден жеткен жәдігерлер бөлімі бойынша сабағымызды жалғастырамыз сабақтың тақырыбы қыз жібек жыры жырда кездесетін троп түрлері сабақ мақсаты шығармадағы көркемдегі құралдардың қолданысын талдаңыз балалар алдымен троп қандай тәсіл екенін түсініп алайық тропты басқаша құбылту деп атайды троп немесе құбылту атаудың немесе мағынаның ауыспалы түрде қолданылуы яғни сөздерді тура мағынасында емес әдеби тілдің әсемдігі әсерлігі үшін бейнелеп қолдану тәсілі белгілі әдебиеттанушы ғалым қажым жұмалиев троп түрлерін алтыға бөліп қарастырған метафора кейіптеу метанимия синекдоха символ аллегория деп сіздер бүгінгі сабақта метафора мен теңеу туралы білімдеріңізді толықтыратын боласыздар әдебиетте басқа да троп түрлері көп эпитет теңеу Гипербола, литота сияқты тағы да басқа түрлері көп екен қанекей балалар кестеге назар аудара қойыңыздар бұл кестеде метафора мен теңеу туралы толық ақпарат берілген метафора басқаша оны ауыстыру деп атайды екі нәрсені ішкі сыртқы ұқсастықтарына қарай ауыстырып қолдану тәсілі мысалы ақын жел есер гулер жерік желдей ақын от лаулап жанар аспанға өрлей деген мағжан жұмабаевтың өлеңінде метафора кездеседі мұнда ақынды желге отқа балап желдей гулейтіндігін оттай лаулай алатын сипатымен ауыстырып отыр ал енді теңеу затты нәрсені қасиетіне қарай ұқсатып қолдану мысалы алпамыс батыр жырнан мынадай үзіндіде теңеу кездеседі келеді желдей зуылдап жеткізбейді шұбар аттың жүйріктігін желге теңеп суреттеп отыр балалар теңеу дай дей тайтей жұрнақтары арқылы жасалады және сияқты секілді тәрізі септеулі шылаулары арқылы да жасалады бұдан басқа да ұғымдармен алдағы уақытта танысатын боласыздар ендеше халық ауыз әдебиетінің озық үлгісінің бірі лиро эпостық жыр саналатын қыз жібек жырында қандай троп түрлері кездесетіндігіне талдау жасап көрейік ол үшін сіздерге жырдан үзінді ұсынамыз жыр мазмұны сіздерге таныс болғандықтан берілген үзіндідегі сөздердің мағынасы сіздердің түсінулеріңізге қиындық тудырмайды деп есептейміз ал кәне тапсырманы орындауға кіріселік бірінші тапсырма қыз жібек жырынан берілген үзінділерден көркемдегіш құралдарды ажыратыңыз алдымен жырдан алынған үзінділермен танысыңыздар бұралып кетіп барады перінің қызы секілді толғанайдай толықсып ақ сазандай бұлықсып ақмаңдайы жалтылдап танадай көзі жарқылдап алтын шашпау шашында екі көздің шарасы пеште жанған шамшырақ көзінің гауһар қарасы сөйлеген сөзі сыңғырлап әбзәмзәмнің суындай аузынан шыққан сөздері сары алтынның буындай ендеше осы үзінділерде кезескен көркемдегі шықыралдарды табыңыздар жазған жұмыстарыңызды үлгідегі жауаптармен салыстырыңыздар келтірілген мысалдардың төртеуінде теңеу қолданылса біреуінде метафора қолданылған бірінші тапсырманы орындау кезіндегі бағалау критериймен мен дескрипторді жыр үзінділерінен теңеу мен метафораны табады теңеу мен метафораның жасалуы мен мағынасын ажырата алады екінші тапсырма дұрыс бұрыс әдісімен теңеулердің қолданысын анықтаңыз бұл тапсырманы жазбаша да ауызша да орындауға болады тұлпардан туған көкжарға көзі оттай жанады Онда теңеу қолданылған екен жауап дұрыс ботаңның айтқан сөзіне құлағыңды салата. бұл бір жауапты қатарға жатады өйткені бота бұл жерде метафора сондықтан жауап дұрыс екі беттің ажары жазғы түскен сағымдай жазғы түскен сағымдай теңеуі қолданылған жауап дұрыс кебісінің өкшесі бұхардың гауһар мұнда теңеу қолданылған жауап қате екінші тапсырманы орындауға арналған бағалау мен дискриптор экранда көрсетілген кестедегі үзінділерден теңеулерді дұрыс табады жауаптардың дұрыс бұрыстығын анықтай алады Жарайсыңыздар балалар сіздер бүгін қазақ әдебиетіндегі әдеби теориялық ұғымдармен таныстыңыздар олардың қолданылуын түсіндіңіздер ендеше үйден орындау үшін келесі тапсырманы ұсынамын төлегеннің шекті елінің қыздарын көруге барғандағы бөлімнен троп түрлерін табыңыздар ол үшін бағалау критерийіне сәйкес дескрипторларды назарда ұстаңыздар бағалау критерийі берілген бөлім бойынша троп түрлерін табыңыздар дискрипторы бөлім бойынша ауыспалы мағынадағы сөздерді тауып Троп түріне ажыратады жасалу жолдан кестеге сәйкес жазады сіздерге сәттілік тілеймін сау болыңыздар